Ё-моё, Айдар, көрерміз енді, келді, кездесеміз ғой. Так, жедел, короче, үйіне кіре берсем болады. Короче, мына Акпет енді көрдіңдер, көрдің ғой, короче. Біткен болатын. Так. Так, мен ананы тексеріп жіберу керек, ана люкті тексермей кетіп қалды ғой. Так. Ой, хей, барлықтарыңа сәлеметсіздер, сіздермен бірге мен, Айдар. Короче, бүгінгі видеода біз деген осы екінші бөлім, короче, көріп отырғандарыңыздай, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Короче, біз мына люкқа кіретін боламыз. Қазір мен мына камерамды алған болатын. Так, или телефон камерасын түсірейін ба? Телефонмен түсірейінші. Так, мына походу жабық сияқты, иә? Так, қазір ашып көрейік. Так, ма, жабық тұр екен. Так, мынау не екен еще, достар? Так, мынау что за контейнер, ма? Так, мынау құлыптаулы тұр, иә, анау ашылмайды. Так, бізде деген қай жақта бар екен? Кілті мынаның. Или ашып, так, пышақпен ашып көрейік, бірақ пышағы болмайды. Так, ашып көрейікші, бар күшімен тартып. Е, анау алынбайды ғой. Так, или наоборот па? Ой, наоборот екен ғой, е, мен не қиналып мына жаққа тартып отырмын. Так, жақсы, достар. Так, бізде қазір телефон камерасын қосып алайын. Так, иә, қосылды. Все. Так. Так, ё-моё, мына жақта. Так, что за қан, ема? Так, что за қан мынау? Так, мынау реально псих сияқты ғой, иә? Так, жақсы. Так, телефонға бәрін түсіріп жатырмын. Так, мына жақта не бар екен өзі? Так, факел жанып тұр. Так, что за есік деп айт? Есік мынау? Так, что за есік мынау? Ема, что за қандар мынау, ема? Так, түсінбедім. Так, жителден бәрін сұрау керек ема. Так, бұл шығып тұр. Так, ема, мынау не? Так, фу, мына жақта не сасып отыр? Еба, мынау не? Ема, что за скелеттер мынау? Так, так, что за скелеттер мынау? Фу, ема, не шіріп жатыр мына жақта? Что за скелет, ема, бісміллә. Что за скелеттер мынау? Қаяқтан келген мынау кеше? Так, ё-моё. Ә, аналарды менен көреді деп екен. Бәлен, достар, походу мыналарды менен көрген істеп алар еді. Бірақ менде камераға видеозапись бар ғой, иә? Соларды көрсем. Так, жақсы. Так, что за, блин, қан аяғыма шығып қалды ғой, ема. Так, что за скелеттер мынау, ема? Так, мынаны кім істеп жүр вообще? Так, жақсы, ой. Так, жақсы, ё-моё. Так, жителден барып бәрін сұрайықшы, ё-моё, что за қандар мынау? Так, мына жақта факел тұр. Так, мынау, ё-моё, что за. Так, жақсы. Мынау, ема. Сұрайық қазір жителден. Так, мына жауып тастайық. Так, ну что за, ема, мынаны сындырып көру керек екен, ә? Мә, сынбайды. Так, житель. Ой, житель деппін ғой. Мэр. Так. Мэр. Айдар, не болып жатыр? Е, короче, ой. Е, короче, ана үйде ше, не бар? Бір люк бар да, и люктың ішінде мә, мен айта алмаймын, короче, андай нелер жатыр, труптар жатыр, короче, скелеттер жатыр ана жақта. Быт шыт болып қан болып жатыр. Қош, қаяқты қанда? Что за қандар? Ана псих па, псих емес па істеген? Е, мен де соны күдіктеніп тұрмын, сол мен де түсінбей жатырмын. Что за анау скелет қандар деп сол. Қазір біз кетіп қалмаймыз да, полиция болып, а, полиция болып деппін ғой. Біз түрмеге отырғызып қоямыз вообще. Жа, түсінбей жатырмын мен. Ема, мен де түсінбей тұрмын, сол кеттік, жүріп қарайықшы. Так, короче, міне, мэр, осындай болып отыр мынаның іші деген, мен түсінбедім, мынау сен істедің бе или псих істеді ме жаңағы? Е, білмеймін да, мен істеген жоқпын точно. Походу псих істеді ау деймін, мә, анау біз деген отпечаток бәрі қалып қойды ғой, аяғымыз ізі қалып қойды. Е, жоқ, менде видеозапись бар, егер күдіктеніп отырса, мен көрсете саламын ғой. Сол кеше сол күдіктеніп тұр еді ана люктен қарап жіберейік деп, бірақ қараған жоқ, сол кетіп қалды. Ана нені алып, психті алып. Ема, е, мына не істейміз енді, мына қалай шығарамыз сол? Полицияға қайта шақырамыз енді? Е, білмеймін сол, ема, ана полиция өзім не істеймін ба мен? Ауылға жасайын ба, сол білмей тұрмын сол, мынау не вообще, не мынау? Ма, или мынаны шығарып тастайық па? Е, бірақ тұра берсін, иә? Қазір. Жүр онда, шығайық. Ема, ә, өзің шығасың ғой онда. Так, мен кішкене далаға шығып келейінші, ана жүрегім ауырып кетті, мына шіріп жатыр. Ема, так, не болып кетті ана? Что за псих келді ма, ема? Так, далаға шығып келейінші. Так, достар, ема, қалай жатыр? Лайк басып, тіркеліп отырайық. Так, достар, мен вообще түсінбедім, мынау не болып кетті. Так, так, камера, ема, мен камера жазып алуым керек еді, а, бірақ менде камера бар екен ғой. Так, достар, ауылдың вообще барлық жителдер қайда кетіп қалған? Так, жителдер вообще жоқ қой, ема. Так, жителдер жоқ сияқты вообще. Так, мына еще, достар, менде бір идея бар. Короче, келесі видеоларға мүмкін, короче, осы жақтар полицейский там, не заттар салуға, өйткені магазин там, өйткені ауылда дым жоқ бізде, шіріп жатыр барлығы. Ана картопты мен кәдімгі заказбен алдырдым қаладан, кәдімгідей қанша, бір 16 000 теңгеге ма емайт. Анандай заказ кәдімгідей қымбат. Мынау еще ауыл деген біраз алыста тұрады. Так, енді не істеп болады екен онда? Мына жақтарға примерно полиция салу керек бір ертең ба. Так, жақсы. Так, достар, короче, осындай видео болған болатын. Сіздермен бірге болған мен, Айдар. Лайк басып, тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Көргендеріңізге рахмет, сау болыңыздар. Лайк басып, тіркел.